Енді банкте бірнеше несиесі барларда автонесие ала алады. Қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі шарттарды өзгертпек. Ол қашан жүзеге асады, толығырақ экономика топтамасында. Қайырлы кеш, эфирде экономика, студияда мен Сүндет Оралбек. Жаңа темір тұлпар тізгіндегісі келіп жүргендердің құлағына алтын сырға. Енді бірнеше кредитіңіз болса да, автонесие ала аласыз. Қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі бірнеше өзгеріс енгізбек. Қаулы қабылданса, банктер несие жүктемесінің коэффициентіне қарамайтын болады. Тек соңғы 6 айдағы банкке берешегіңіздің төлемдерін тексереді. Барлығы талапқа сай болса, көлік кепілге қойылып, қарыз алушыға беріледі. Егер несие өтелмеген жағдайда кепілге қойылған машинаны сату арқылы қарызыңызды жабасыз. Жауаптылар бұл жайт отан автомобиль өндірісінің дамуына үлес қосады дейді. Сатылымда артатынына сенімді. Аталған өзгеріс қазір талқыланып жатыр. Айта кетейік, сала министрлігі 2027 жылға қарай 200 мыңға жуық көлік шығаруды жоспарлап отыр. Қазір көпшілік кәсіп бастаса бірден банкке жүгінетін болды. Бизнесін дөңгелету үшін несие алады. Биыл наурыз айында кәсіпкерлерге 1,3 триллион теңге қарыз берілген. Бұл өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 12% артық. Жалпы бизнес субъектілерінің банкке берешегі 11 триллион теңгеден асады. Ал халықтың 17,5 триллион теңге қарызы бар. Оның 5,5 триллион теңгесі ипотекалық, 11 триллион теңгеге жуығы тұтынушылық қарыз. Алмақтың да салмағы бар. Несібесін несиеге байлап, кейіннен төлей алмай жүргендер көп. Олардың қарызы 929 миллиард теңгеден асқан. Экономист Бауыржан Ысқақ қаржы ұйымдары халыққа тұтынушылық кредитті беруін азайту керек дейді. Алпы біздің мынау ұлттық банктің банктік саясатының өзі өзгеруі керек. Яғни екінші деңгейлі банктердің 70%-ға жуық қаражаты экономиканы дамытуға бағыттау керек. Шағын және орта бизнесті, өңдеуші секторды, өндіруші секторды, жалпы экономикаға ақша әкелетін салаға қарай бағытталу керек те, тек қана 30%-мен біздің мынау күнделікті тұтынушылық несиелерімізді, яғни телевизор сатып алуға, басқа телефон деген сияқты. Елімізде жерлеу қызметінің орташа құны 13% өсті. Жекелей алғанда Батыс Қазақстан облысында 39%-ға, Абай мен Ақмола облысында 30%, Шымкентте 10%-ке көтерілген. Негізінен баға көп жағдайда сұраныстың артуы салдарынан қымбаттайтын. Бірақ сарапшылар елдегі өлім жітім соңғы бір жылда 3%-ға, жерлеу қызметтерінің жалпы көлемі 43%-ға азайғанын айтады. Бағаның шарықтауына коммуналдық қызметтер бағасының өсуі себеп дейді мамандар. Мендегі бар ақпарат осы. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.